Мынау құрметті ағайындар, бір жерге барсаң 100-ге бөлініп атады ағайындар. Мен сондай 100-ге бөлінгеннен қорқам. Мынау ата бабамыз айтып кетті емес па? 100-ге бөлінбейік, 100-ге бөлінгеннің 100-і күйсін дейді ағайындар. Мынау бір сөз бар екен ағайындар, қазақ деген. Осы қазақ деген ұлы сөзімізді ұмытпайықшы ағайындар. Сен қазақсың, өйткені әкең қазақ, ақ сүт берген ақ жаулықты анаң қазақ. Ата дәстүр бойыменен ағып жатқан, бойыңда қасиетті қаның қазақ. Сен қазақсың, өйткені тілің қазақ, артыңнан еріп келген әнің қазақ. Бір көргенде алыстан танитұғын, мойылдай мөлдіреген көзің қазақ. Қазақ сөзін былай оқысаң да қазақ ағайындар, теріс оқысаң да қазақ. Осы қазақтығымыз жасасын ағайындар, азаттығымыз жасасын. Қазақ болса жалайыр болсын, ел қорғайтын талайың болсын. Қазақ болса қаңлы болсын, алды артына арлы болсын. Қазақ болса сарүйсін болсын, сөйлер сөзге қисын болсын. Қазақ болса шапырашты болсын, нұрағамдай жан-жақты болсын, алты құрлықпен қандасты болсын. Қазақ болса сіргелі болсын, еліміз іргелі болсын. Қазақ болса ысты болсын, құралайлықтай күшті болсын. Қазақ болса ошақты болсын, жауынгерлеріміз жасақты болсын. Қазақ болса шанышқылы болсын, жігіттеріміз намыстылы болсын. Қазақ болса дулат болсын, дұшпанымыз астымызға тулақ болсын. Қазақ болса суан болсын, білектері жуан болсын, бәйтеректей шынар болсын. Қазақ болса қоңырат болсын, ұл-қыздарың бір-біріне шаңырақ болсын. Қазақ болса керей болсын, үйіңде күнде той, күнде мерей болсын. Қазақ болса арғын болсын, балаларыңыз оқымысты алғыр болсын. Қазақ болса қыпшақ болсын, мықтымын дегендер жағасынан ұстап көрсін. Қазақ болса әлім болсын, шырқап салар әнің болсын. Қазақ болса алшыр болсын, қолыңда күміс қамшың болсын. Қазақ болса беріш болсын, көргеніміз жеңіс болсын. Қазақ болса табын болсын, басыңда бағың, қолыңда әлің болсын. Қазақ болса жағалыбайлы болсын, ойлағандарың қоғам жайлы болсын. Қазақ болса шекті болсын, қыздарың қыз жібектей текті болсын. Қазақ болса төре болсын, жауына атылар жебе болсын. Қазақ болса қожа болсын, ниетіміз ақ көңіліміз таза болсын. Қазақ болса найман болсын, наймандай ел қайдан болсын. Қазақ болса албан болсын, алталашқа арман болсын. Жігіттері жер тарпыған тарлан болсын деп бір әумин деп қояқшы ағайын.